Жүректе сақталған сол жылдар облыстық ардагерлер кеңесі Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен облысымыздың құрылғанына 85 жыл толуына орай ауқымды іс-шара ұйымдастырды. Жиынға елдің облыстың дамуына сүбелі үлес қосқан ақсақалдар қатысты. Сабит Мұқанов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада есімдері өңірге белгілі аға буын өкілдері мен қалалық мектептердің оқушылары жиналды. Ардагерлер соғыс жылдарынан бастап тың игеру, тәуелсіздіктің алғашқы жылдарын, одан кейін өңірді дамыту мақсатында жасаған жұмыстарын еске алды. Оқушылардың сұрақтарына жауап берді. 5 ардагерді ұлықтап отырмыз, жастармен кездесіп, өзінің өткен өмір жолын айтып, тәлім-тәрбиелік мағынасы бар өмір жолдарын сол жастарға бермекші. Біз өйткені айтамыз, жастар біздің болашағымыз, ары қарай дамытатын, елімізді өркендететін аппаратын жастар деп. Сондықтан жастарменен бүгінгі кездесу негізгі бүгінгі біздің сұрағымыз болып отыр. Болат Мағазылы Сағындықов ауыл шаруашылық саласында жарты ғасырдан астам еңбек етті. Зейнетке шыққаннан кейін қоғамдық жұмыспен айналысты. Память қоғамдық қорын басқарады. Петропавлда саяси қуғын-сүргін құрбандарына арналған мемориал тақтаны орнату жұмыстарын ұйымдастырып, аяғына дейін жеткізді. Болат Сағындықов тіпті елімізде бүгін қолданып жүрген кейбір заңның талаптарын өзгертуге де ықпал еткен. Әкең кетті, шешен қалды, значит, атананы қарауынсыз қалған жоқсыз деп, соған толтырып кіргізу керек болды. Мен 12 жыл жүріп, 14 парламент депутаты менен үкіметке, Нұр Отанға, президентке ашық эфирде шығып, ақыры сол заң 18-ші жылдың июль айында қабылданды. Карлак деген жер бар, Қарағандының лагері. Бүкіл халық жауларының бәрі сонда. 1 миллиондай адам өткен ол лагерден. Біздің әкелеріміз жатқан жер қараусыз, зират статусын беру үшін мен мінекей бірнеше жыл сонымен айналысып жатырмын. Кітапхананың мәжіліс залында облыстың құрметті азаматтары Жақсылық Ысқақов, Нелли Иванова, Иван Куропаткин, Болат Сағындықов пен Аслан Нихай жиналды. Бұл зейнеткерлер жас кезінде елі, халқы, отаны үшін игі істердің бас қасында жүрді. Әсел Оразбаева, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.